Қазіргі заманғы жағдайларда әскери білім беруді жетілдіру, тәжірибе алмасу, шынайылық және перспективалар. Осындай атаумен облыстық кітапханада халықаралық ғылыми-практикалық конференция өтті. Шара Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан академиясы мен Өзбекстанның Қоғамдық қауіпсіздік университетімен ынтымақтастық аясында ұйымдастырылды. Өзбекстанның келген азаматтарменен олармен келісім бойынша келешекте әскери дайындау, әскери тәрбиелеу, тағы ғалымдарды дайындау әскери жағынан соған байланысты үлкен конференция болып жатыр. Қазақстанның ғалымдары, әскери ғалымдар қатынасып жатыр. Өзбектер, Өзбекстанның ғалымдары қатынасып жатыр. Неге десеңіздер, осы біз бүгінгі таңда академия, ұлттық академия осы Петропавл қаласында Тәжікстанға дайындайды офицерлерді. Жиын барысында білім беру технологиялары, арнайы және әскери білім беру жүйелеріндегі ғылыми зерттеулер, кадр даярлау мен біліктілігін арттыру саласындағы өзекті мәселелер талқыланды. Ел президенті ағымдағы жылдың қаңтарында қорғаныс министрлігінде сөйлеген сөзінде әскери қауіпсіздіктің өзекті қатерлерін ескере отырып, қарулы күштердің әскери құралымдардың құрылымын жаңғырту қажеттігін атап өткен болатын. Сол кезде қорғаныс министрлігіне әскерлерді қолданудың жаңа әдістерін енгізе отырып, жауынгерлік даярлық бағдарламасын қайта қарауды тапсырды. Осы ретте жергілікті жерде білікті әскери оқытушыларды даярлау мақсатында екіжақты меморандум жасалып отыр. Өзбекстан Республикасы меморандумның негізгі мақсаты ол сол жоғары оқу орнымен тәжірибе алмасу, магистратурада оқу, біздің ғалымдарымыздың, жас ғалымдарымыздың, сонымен қатар халықаралық, республикалық конференцияларға қатысу, семинарларына қатысу, озық тәжірибені тарату, тәжірибе алмасу ол өзінің жемісін міндетті түрде беретіні анық. Шара соңында ұлттық ұлан академиясының өкілдері Өзбекстанның қоғамдық қауіпсіздік университетінің мамандарымен меморандумға қол қойды. Айта кеткен жөн, Петропавлдағы жоғары әскери оқу орны 97 жылы құрылған. Осы уақыт ішінде білім ордасынан 4000-нан астам түлек түлеп ұшты. Самал Жүнісова, Александр Янзен, МТРК.